Қалада жол-патруль қызметкерлерінің тексеру жұмыстары едәуір күшке енген мәлім. Соңғы кезде көшедегі көліктердің қозғалысы бұрынғыдан да қатаң бақылауда. Құжаттар түбегейлі тексеру үстінде. Ретсіз көбейген рейттің шұғыл желуінің себебіне. Ал халықтың оларға айтары уәжі қандай? Тілшіміз тарқатады. Қазірде қатаң бақылауды қатал өткізіп жатқан жергілікті полиция қызметкерлерін бүкіл қаланы былай қойғанда бір көшенің өзінен бірнешеуін кезіктіресіз. Мәселен, Сәкен Сейфуллин көшесінде бір қызмет тобы тұр. Азап жүрсеңіз, тағы да майы қызметкерлер дабыл қағып жүр. Ал одан бөлек қаланы торуылдап жүрген ғаншама. Мұнда тіпті патрульдік қызметкерлер бірігіп қызмет жасауда. Орайына жолықсаңыз, зерделеуге қаласыз. Бірден шығып басқа бағытқа барсаңыз, тағы да тексеру. Тіпті асығыс уақыттың өзінде заң бұзылмаса да жол қызметкерлерімен табысып қаласыз. Өйткені құжаттар жедел түрде тексерілуде. Сырттай қараса қалада үлкен қылмыс орын алғандай. Ал бұл жол патрульдік қызметкерлерінің қыспағы қала қозғалысына қиындықтар туғызып жатқан көрінеді. Өйткені жүргізушілер жағынан біршама наразылықтар туғызуда. Заң бұзбасақ та тексеру болғаннан кейін тоқтауға мәжбүрміз. Соның кесірінен жұмысқа кешігіп қалуымыз да мүмкін. Кейде кешігіп жатырмыз. Бәрі дұрыс сияқты. Неге тексере бер? Бекерде. Бет алып тексеруге болмайды. Қалың қарашаның айтқан уәжін арқалап, күндегі рейдтің мұрат мақсатын білуге тырысып көрдік. Көшені торуылдап жүрген арнайы экипаждарға ат басын бұрдық. Алайда жүргізіліп жатқан рейдтің өз мәнісі бар екен. Жамбыл облыс ішкі істер департаментінің бастығымен бізде мынау Тараз қаласының орталығында, яғни Тараз қаласында жедел іс-шара өткізілді. Борышкер деген, сонымен қатар правопорядок екі бағытта полиция қызметкерлерінің жұмылдырылып қала бойынша жедел іс-шара өткізілді. Тікелей мақсатымыз қаланың тыныштығы, қала аумағында тәртіпті сақтау. Ал бұл бағдарламамен 4-5 күннің өзінде 210-нан аса көлік заң бұзушы болып тіркелген. Бүгінде қала қозғалысындағы бақылауға бас аяғы 173 полиция қызметкері жүр. Ал тапсырма қай деңгейде жүріп жатыр? Мәселе осында. Көз жеткізу үшін арнайы экипаждардың ізінен ілестік. Дабыл қағушылармен бірге жүріп, көлігі көп қаланың заң бұзушылары көп еместігін байқадық. Ал жұмыс заң бұзылды, кешірім жоқ кейпінде екен. Мәселен, бір күннің өзінде 40-тан аса көлік айып тұрақ құрсауына енді. Бұл күнде айып тұрақта орын қалмай барады. Біздің қаламыздың өсуіне байланысты, халықтың жағдайы жақсаруына байланысты, Тараз қаласындағы екі айып тұрақтың екеуі де тола. Күні бүгінгі екі айып тұрақта 700 автокөлік екі айып тұрақта бар. Заңға бағыну міндет. Өйткені сіздің жасаған бір қателігіңіз басқалардың тағдырын шешуі мүмкін. Мынадай апаттарда жол ережесіне алаңдамағаннан орын алып жатады. Ал осындай тәртіпсіздікті реттеу үшін майы қызметкерлер жауапты. Алайда халық арасында жол ережесіне жауаптылардың жұмысына қанағаттанбайтындар табылды. Тіпті мекеме қызметкерлерінің өздері де кейде заң бұзушылыққа барады екен. Беспредельно ездит молодежь. Жастар заңсыз жүргізеді, ешкім заңға бағынбайды. Әр күні 3-4 апат қағып кетеме деп қорқып көлікті жүргізесің. Оларға қатты тәртіп керек. Они гоняются. Жастар ғой үйреніп жатыр. Олар көлікті қатты жүргізеді. Тіпті оларды бағдаршам қызықтырмайды. Алайда қызметтегі көліктердің бұл жүрістері ұзаққа созылмайтынын ескеріңіз. Өйткені ол кісілердің де жұмыстарын жүйелейтіндер бар. Тіпті аяусыз халде. Бұл істе борышкер жобасы аясында тіркелетін болды. Қызметкерлерде бұдан былай осы қарқында жұмыс жүргізіп, тәртіпті ретке келтіреміз. Қаланың тыныштығын бақылау біздің қолымызда дейді. Нұрлан Әбдікәрім, Елнұр Мұхтаров, 77 News.